Біздің сіздерге айтатынымыз ақжол болсын, жолдарыңыз болсын. Құдай бұйыртса деп айтайық, бір 2 айдан кейін сіздерді біз үлкен мақтанышпенен күтіп алайық. Біздерге мына сіздердің туған жерлеріңізде сіздерге тілектес боламыз, сіздерге жанкүйер боламыз. Біздің спортшылар қазіргі жағдайда деңгейлері өте жақсы. Мен ойлаймын, осындай сөздерден кейін біздің спортшыларымыз әрине туымызды көтеріп әнұранды ойнататын деп сенудеміз. Бойымызда жинаған 4 жылдық еңбегіміз бар. Сол еңбегімізді Олимпиада ойындарында аянбай төгуге, тер төгуге, күресуге барымыз саламыз. Они наша гордость, они прославляют Жамбылскую область, весь Казахстан. То, что мы будем их поддерживать и ждем их с золотом.